2050 жылға қарай әлемдегі азық-түлік сұранысын жеткілікті қанағаттандыру үшін бидай және басқа да дәнді дақылдар өндірісін кемінде 50%-ға арттыру қажет. Намның көп, қарынның тоқ болғаны әрине жақсы, егіске көп су керек. Бұл жағы қалай болады екен? Ернат Мелісұлынан білейік. Ернат, қайырлы таң. Қайырлы таң. Сонымен не айтасыз? Қайырлы таң әріптестер. Жаңағана сіздер айтқандай, осы адамзат тоқ болу керек, бірақ тоқ болысын мол су қажет. Өйткені дәнді дақыл өндір көлемін 50%-ға арттыру үшін егістікті суару деңгейін 146%-ға жеткізу керек екен. Жалғасын шартарапта айтам. Еуропалықтарды қуаңшылық жазда ғана емес, қыста да қинап жатыр. Италияның солтүстігіндегі Сицилия облысында кейінгі 60 жылдағы ең жылы қыс орнады. Үкімет аймақта құрғақшылыққа байланысты төтенше жағдай жариялаған. Тіпті билік үйлердің шатырына жаңбыр суын жинайтын цистерналар қойған. Бірақ олардың өзі толмайды. Өйткені тамшы тамбағалы бірнеше айдың жүзі болған. Сусыз өмір сүру қиын. Қолымыз байланып қалды, түк істей алмаймыз. Тіпті су жинайық деп шатырға ыдыста қойдық, бірақ одан да қайыр жоқ. Бұл аймақта су алтынмен тең. Мексика жері де қуарып тұр. Жағажаймен әлемге әйгілі курорт аймақ Вальеде Браво қудалаға айналды. Бұл ел астанасы Мехикодан 2 сағаттық жерде орналасқан. Авандора көлі бұрынғы жағасынан 100 метрге дейін су алған. Қазір өлке тұрғындары үшін тіршілік көзі тапшы. Аймақтағы су қоймасы 68%-ға босады. Бұл жердің халқының тірлігі 100% Авандора көліне қарап отыр. Құрғақшылық зардабы мыңдаған отбасына тығырыққа тіреді. Бюджетте де ақша жоқ. Су тапшылығын реттей алмай отырмыз. Дәл қазір әлемдегі ең ауыр су тапшылығын Газа тұрғындар көріп отыр. Анклавта соғыс салдарынан 40 құдықпен тіршілік көзін тасымалдайтын 9 танкер және жалпы аумағы 42 шақырымды қамтитын су инфрақұрылымы талқандалған. Біз көрмеген тауқымет қалған жоқ. Ішуге жарамды тұщы су дегенде ұмытып қалдық. Күніне 4-5 сағат сарылып жүріп, тұзды судың өзін әрең табамыз. Су тіршілік көзі де бекер айтылмаса келек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау және ЮНСЕО ұйымдарының мәліметі бойынша әлемде таза судың жетіспеушілігінен жыл сайын 1 миллион 400 мың адам көз жұмады екен. Адамзатқа азық-түлік өндіріп отырған ауыл шаруашылығы саласы ғаламдағы тұщы судың 90%-ын пайдаланады. Тіршілік көзіне қатысты қатер артпаса сейілмейтін түрі бар. Әлемдегі ең биік Гималай тауындағы мұздықтар 2001 жылға қарай 75%-ға қысқарады деген мәлімет бар. Су сұраусыз қалып барады. Өте алаңдатарлық жағдай. Осымен мендегі ақпарат тәмам. Сөз сіздерде, әріптестер. Расымен де суды үнемдеу өте қажет. Рахмет ақпарыңызға, Ернат. Ал жалғастырайық.